Жер шетелдіктерге сатылмасын, жалға да берілмесін деген талаппен халықтың митингке шығуына түрткі болған, талай рет талқыға түскен қазақ жеріне қатысты даулы заңның кейбір баптары қайта өзгертіліп, бүгін сенатта ақыры қабылданып кетті. Жер тағдыры, ел тағдыры екен депутаттарда түсінген сияқты. Қасым Жомарт Тоқаев заң жобасын талқылау кезінде әріптестеріне жер мәселесінің өте нәзік екенін айтып, қайта-қайта мұқият болуға шақырды. Заң авторларының айтуынша, жерді жалға беру конкурстар мемлекеттік қызметкерлерден бөлек үкіметтік емес ұйым өкілдері бақылай алады. Оған қоса жеке тұлғаларға жалға берілетін жер көлемі шектелген, жобада шекараға жақын аймақтардағы телімдер шетелдіктерге, шетелдік үлесі бар компаниялар мен шетелдікпен некелескен Қазақстан азаматтарына да жалға берілмейді. Ал жұртты қатты дүрліктірген жерді шетелдіктерге жалға беру мен сату туралы нормалар бұл жобаға енбей қалды.